Орыс, Азербайджан, Украин және поляк ұлтының өкілдері өздерінің қазақ тілін қаншалықты білетіндіктерін көрсетуде. Петропавлда тіл татулық трегатты республикалық байқаудың облыстық кезең өтті. Солтүстік Қазақстанда 17 үміткер жеңімпаз атану үшін бақталастырды. Орыс қызы Екатерина бұл байқауға Жамбыл ауданының намысын қорғамаққа келген. Кішкентайынан қазақ тілін меңгеруге ден қойған ол қазір қазақ отбасының келіні. Сондықтан мемлекеттік тіл жанұяда ғана емес, жұмыста да үлкен көмегін тигізуде, дейді нәзік жанды. Мен Озерный орта мектебінде хатшы болып істеймін. Бізде аралас мектеп қазақша да орысша да. Мысалы, кейбір жерде бұйрықтар болады аударатын. Соларды қазақша, орысша аударам. Орысшадан қазақша аударамыз. Сондықтан маған қазақ тілі өте қажет. Ал байқаудың келесі қатысушысы Әзербайжан ұлтының өкілі. Ол елімізде тұратын кез келген адам мемлекеттік тілді білу керек, дейді. Қай жерде тұрасың, соның тілін білу керек, иә, енді. Және де осы тіл қай елдің болмасын басты белгісі ғой. Сол енді осында қазақ тілінде өмір сүріп жатқасын, осында енді бүкіл оқу орындары барлығы қазақша ғой. Жалпы байқауға Петропавл қаласы мен өңір аудандарынан барлығы 17 үміткер қатысуда. Мемлекеттік тілдің қолданылу аясын кеңейту мақсатында ұйымдастырылған шара қатысушылары 4 кезеңді бағындырулары тиіс. Бұл байқауға 18 бен 30 аралығында жастар қатысып отыр. Байқау 4 кезеңнен тұрады. Бірінші кезеңде әрбір қатысушы презентация жасап, өзін-өзі таныстырады. Екінші кезең бойынша байқауға дейін олар өздерінің тілге қатысты эсселерін жазып тапсырды және тілге қатысты бейне сюжеттерін түсіріп тапсырды. Ал 4-ші кезең бойынша биылғы айтулы оқиларға қатысты ол қазақ халқының 550 жыл Ұлы Отан соғысының 70 жылдығы, Қазақстан халқы ассамблеясы жылына қатысты сұрақтар құрастырылып, сол сұрақтарға жауап беретін болады. Байқау жеңімпаздары бағалы сыйлықтармен марапатталатын болады. Ал бас жүлде иегерлері елордамыз Астана қаласында өтетін сайыстың республикалық кезеңінде өңір намысын орамақ. Мағжан Ахмадина, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.